Ассалаумағалейкум, достар. Менің Металлиус YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бұл каналдың мақсаты жалпы темір сынықтарын, қара темір сынықтарын және түсті металл сынықтарын қабылдау пункті. Бұл жерде, яғни темір жайлы фактілерді толық түсіндіріп видео түсіретін боламыз. Мынау біздің темір қабылдайтын таразымыз. Бұл тараздың жалпы темір не салмағы, темірді көтеретін салмағы қарап отырсаңыздар, мына жерде міне 0,8, 0,9, 1, 1,1, 1,2 деп әр бөлігі 1,3 болса, бұл 1 тонна 300 болып саналады. Бұл жалпы тараздың көтеретін салмағы 3 тонналық тараз. Совет дәуірінде шыққан тараз 3 тонналық. Мына бір жерінде жылы көрінбейді екен, қай жылы шыққанын көрсетейін десем. Жалпы таразымыз осындай. Бүгіндікке қабылдаған темірлеріміз әзірше.